Шымкент қаласы физика математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7 Е сынып оқушылары Әбдіманап Қазыбек, Мамырова Мерей, Тұрсын Асқар қазақ тілі мен әдебиет пәнінің декадасы аясында Абай Құнанбаевтың «Сегіз аяқ» өлеңін назарларыңызға ұсынады. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағына жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бәһр ала алмас. Қиналма босқа тілмен жақ, көңілсіз құлақ ойға олақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз болмаған соң, айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның мінездерін көргенде. Жігерлен, сілкін, қайраттан беркін деп насихат бергенде, ұятсыз, арсыз салтынан қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес еш сөзге. Пайдасыз тақыл, байлаусыз ақыл, атадан бала ой өзге. Санасыз, ойсыз жарым ес, өз ойында ар емес. Тасыса өсек, ысқыртса кесек, құмардан әбден шыққаны. Күпілдек мақтан, табытын қаққан, аңдығаны, баққаны. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл. Орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, бола ма дәулет нәсіп бұл? Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп, ойлап мал ізде. Адал бол, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң, қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең, істің бәрі бос. Малыңды жауға, басыңды дауға, қор қылма, қорға татулас. Өтірік ұрлық, үкімет зорлық, құрысын, көзің ашылмас. Ұятың, арың оянсын, бұл сөзімді ойлансын. Челленджі Сауыр Тарбағатай шаңырағының оқушыларына жолдаймыз.